Всем привет! Сегодняшняя наша тема – это отпаслых мереке семейный праздник. Новые слова – кимишек. Это головной убор замужней женщины. Шапан – это традиционная верхняя одежда мужская. Тахья – это тюбетейка. Камзол – женский жилет. Косете кулек – это платье с двойной юбкой. Первое задание тут суретке қара, суреттерді саусағымен жүргізіп атауларын қос. Нужно определить. Первый рисунок – это что у нас? Кимишек или шапан или тахья. Нужно вот так определять. Первое – это у нас камзол. Женский жилет. Второй – тахья. Третий – это кимишек. Четвертое – это шапан, вот мужская традиционная верхняя одежда. Пятое – кусети кулек, платье с двойной юбкой, как вы видите. Потом эта обувь называется кебис на казахском. Второе задание. Суреттерде берілген киімдерді сипатта. Да, и описание одежды, представленной на рисунке. Ответ. Кебис. Бұл дәстүрлі қазақ аяқ киімі, оны қыздар наурыз мейрамда киеді. Кебис – вот это казахская национальная обувь, как я сказала. Кусети кулек, оны қыздар мейрамдарда киеді. Кстати, кулек двуслойное платье девушки надевают на праздники. Ол сары түсті, екі етегі бар. Үстінде алқызыл камзол бар. Шапанды менің атам киеді. Шапан надевает мой дедушка. Ол ұзын, қоңыр түсті сары оюлары бар. Он длинный, коричневого цвета и с желтыми орнаментами. Кимешекті менің әжем киеді. Кимешек надевает моя бабушка. Ақ жаулығы үлкен, жасы оюлармен сәнделген. Белый кимешек украшен с зелеными орнаментами. Тахьяны ер адамдар киеді. Тюбетейку надевает мужчины. Ол көк түсті, сары оюлар бар. Он синего цвета и с желтыми орнаментами. Третье задание. Нужно ответить на вопросы. Отбасы қандай тойға әзірленіп жатыр? К какому празднику семья готовится? Второе. Отбасы мүшелері қандай киім киген? В каких нарядах член семьи? Ответ на первый вопрос. Отбасы тұсаукесер тойына дайындалып жатыр. Второе. Атасы шапан, әжесі кимешек пен камзол. Әкесі тақия мен шапан, анасы көйлек пен орамал, камзол киген. Баласы тақия, қызы көйлек пен қазақи тақия киген. Здесь про традицию тұсаукесер. Четвертое задание. Вам нужно прочитать этот текст. И нужно найти слова, которые отвечают на вопросы кімнің, ненің. Кімнің – это чей, о человеке, ненің – чего, чей, о предмете. Например, я взяла вот выделенные слова. Біздің – это кімнің, потому что біздің – это наш, о человеке. Қарындасымның, кімнің. Қарындасымның переводится это сестренки. Әжемнің – бабушки, кімнің. Камзолдың – ненің. Атамның – кімнің. Оның – кімнің. Оның – это его. Әкемнің – кімнің. Менің – кімнің. Менің – это мой. Кіндік шешесі. Кімі будет. Кіндік шешесі – это у нас повитуха. Томиристың – кімнің. Следующее, четвертое задание. Нужно ответить на вопросы. Первый вопрос. Болаттың отбасында қанша адам бар? Сколько человек в семье Болата? Ответ. Болаттың отбасында 5 адам бар. 5 человек. Второй вопрос. Болаттың үйінде кімдер қонаққа келді? Кіндік шешесі қонаққа келді. Повитуха пришла в гости. Третье. Болаттың қарындасының аты кім? Как зовут сестренки Болата? Қарындасының есімі Томирис. Ее зовут Томирис. Четвертое. Болаттың үйінде болатын отбасылық мереке қалай аталады? Как называется мероприятие, состоящееся в семье Болата? Ответ. Тұсаукесер. Пятое задание. Сөздердің мағынасын түсіндірме сөздіктен тауып жаз. Нужно вам написать, что такое кебіс, кіндік шеше. Ответ. Кебіс – это казахская национальная обувь. Бұл дәстүрлі қазақ аяқ киімі. Ол жұмсақ былғарыдан және киізден жасалады. Көбінесе жеңіл әрі ыңғайлы болады. Сделана из кожи, удобная и легкая обувь. Следующее. Кіндік шеше. Бұл баланың кіндігі кесілген кезде қасында болып кіндік кесетін әйел. Қазақ дәстүрінде кіндік шеше баланың өмірінде өте маңызды адам болып саналады. Повитуха – это женщина, которая принимает роды и перерезает пуповину ребенку. Она считается как вторая мать. Следующее, шестое задание. С помощью данных слов вам нужно составить предложение. Вам дано пример. Например, менің кіндік шешемнің аты Саруар. Ол былғарыдан кебіс киеді. Наш ответ. Менің әжем кимешек пен камзол киеді. Косете көйлекті тек наурыз мерекесінде қыздар киеді. Атам тақияны жақсы көреді. Сыртқа шыққанда шапан киеді. Қыста тақиямен тоңады. Сол себепті бас киім киеді. Шестое задание. Вставьте окончание на место многоточия и запиши. Первое. Менің әжемнің. Второе. Сенің атаңның. Третье. Сіздің әкеңіздің. Четвертое. Томирис-тың. Окончание тың. Пятое. Біздің. Шестое. Тойдың. Седьмое. Нужно самим придумать загадку. Вот здесь вам дано пример. Я точно так же сама похожую загадку сделала. Вот давайте читать. Бұл дәстүрлі қазақ аяқ киімі. Ол жұмсақ былғарыдан немесе киізден жасалады. Здесь я написала, это казахская национальная обувь, сделана из кожи. Көбінесе жеңіл әрі ыңғайлы, легкая и удобная.
был не что это? Ответ был кебес. Это обувь кебес.